Павлодар облысында егін жинау науқан аяқталды. Шаруалардың бейлгі жұмысына аймақ башысы жақсы баға берді. 2025 жылғы көктемгі дала жұмыстарына дайындықты ертерек қолға алуды тапсырды. Мемлекет башысы Қасым-Жомарт Тоқаев ауыл шаруашылығы еңбеккерлерінің бірінші форумында агроөнеркәсіптік кешенді дамыту бойынша нақты қадамдар жасалып жатқанын атап өтті. Негізгі мақсат ауыл шаруашылығының дамуына серпін беру. Өңірде жалпы егін жинау жұмыстары аяқталды, жақсы нәтижеге қол жеткіздік, деді аймақ башысы. Ауыл шаруашылығы дақылдарын жиналған алаңы 1 406 000 гектар құрады. Бұл өткен жылғы деңгейден 130 000 гектарға артық. Оның ішінде дән дақылдар 928 000 гектар, майлы дақылдар 374 400, малды дақылдар 70 800, картоп 24 800, көкөністер мен бақша дақылдары 7 800 гектар құрады. Бүгінгі күнге облыста жиналған егін мөлшері дән дақылдар 928 000 гектар алаңынан жалпы түскен өнім 1 106 000 тонна, орташа өнімдігі 12 центнер гектар құрады. Егін жинау науқанына барлығы 2286 түрлі модификациядағы трактор, 2284 комбайн, оның ішінде 2140 астық жинайтын комбайн, 1030 жатқа, астық тасымалдауға 2668 автокөлік және 1275 трактор тіркемесі жұмылдырылды. Бүгінгі таңда жиналған өнімнің барлығы қоймаларға жеткізілді. Елеу арқылы және сақтау қоймаларын жалпы сенімді шамамен 1 189 000 тонна құрайды. Бұл 2024 жылғы егінді сақтауға мүмкіндік береді. Элеваторлы астықтың барлығы 100 000 тонна құрайды. Оның ішінде өткен жылы қалдық 35 000 тонна, жаңа өнімін астық 65 000 тонна. Барлық көлемінің ішінде бидай 86 600 тонна, соның ішінде 3-ші класстағы бидай 53 400 тонна. Акционерлік қоғамы азық-түлік корпорациясы жалпы бидай 29 500 тонна, оның ішінде 3-ші классы бидайының көлемі 27 400 тонна, 4-ші класстағы бидай 2 100 тонна құрайды. Жалпы өнімдігі тәулігіне 49 200 тоннаны құрайтын 82 бірлік астық кептіретін жабдық жұмыс жасады. Ылғал астықты кептіру үшін 2800 тонна арзандатылған дизель отыны және 1800 тонна газ бөлінді. Биыл өсімдік шаруашылығын қолдауға 7,5 миллиард теңге субсидия бөлінді, оның бәрі игерілді. Қазіргі күні майлы дақылдарды жинау жалғасып жатыр. 374 000 гектардан 330 000 гектар жиналды. Жалпы түскен өнім 314 000 тонна болса, орташа өнімділігі гектарына 9,5 центнерді құрап отыр. Егістік көлемі және жердің науқанды өзгерістерін біз көріп тұрмыз. Көбінесе мына дәнді дақылдардан майлы дақылдарға біздің диқаншылар көшіп келе жатыр. Ол да өзгерістер өте дұрыс. Менің ойымша өйткені мына дәнді дақылдардың сатылуы да және нарығы да шектеулі. Ал енді майлы дақылдар болса сұранысқа ие нарықта, сондықтан біз мына майлы дақылдарды әрі қарайда көлемін ауқымын ұлғайту керекпіз. Ол өте дұрыс стратегия. Бұл стратегия бойынша әрі қарайда біз жұмыс жасау керекпіз. Асайын Байханов ауыл шаруашылығы басқармасына келесі жылға майлы дақылдар бойынша алқап көлемін ұлғайтуды тапсырды. Ал қалалар мен аудандардың әкімдері 20 желтоқсанға дейін ауыл шаруашылығы дақылдар тұқымдарын толық талдау керектігін айтты. Ауыл шаруашылығы басқармасы, қалалар мен аудандардың әкімдері 2024 жылғы 20 желтоқсанға дейін ауыл шаруашылығы дақылдары тұқымдарын толық талдауға тапсырды, бақылауға алдым. Кендала 2 бағдарламасы бойынша несие беру өтінімдерді қабылдауды жеделдетсін және түсіндіру жұмыстарын жүргізсін. Айтып кеткендей, жаңағындай бұл қаражатты ұлғайту керек. Жалпы тапсырмалардың орындалуын бақылаудың менің орынбасарым әйгерім жамбыртайқызы қабылтайұлыға жеткенмін. Осылайша бүгінгі аппарат кеңесінде өсімдік шаруашылығы бағытындағы жыл бойы атқарылған жұмыстар пысықталды. Самал Қалиқызы, Медет Кәрім, Ертіс ақпарат.